Сәлем достар. Бүгін сендерге дәл осындай қып-қызыл түсті болып шығатын борщтың рецептімен бөліскім келеді. Ең алдымен етімізді пісіріп аламыз. Баяу отта 1-1,5 сағаттай қайнату керек. Етіміз қайнағанша табаданға сарымсақты қуырып бастаймыз. Содан кейін 2 ас қасық томат пастасын қосып, тағы да 5 минуттай қуырамыз. Үкіштен өткізілген сәбіз, қызылшаны қосып, тағы да 10-15 минуттай қуыру керек. Дәміне қарай тұзын, бұрышын қосасыздар. Қайнап жатқан сорпамыздан қосып, тағы да 10 минуттай бұқтыру керек. Міне біздің етіміз қайнады. Енді картопымызды осылай ірі қылып турап, 10-15 минуттай қайнатамыз. Картоп қайнағаннан кейін орам жапырақты қосамыз, тағы да 15 минуттай қайнату керек. Сосын біздің піскен зажаркамызды саламыз да, тағы да 5 минуттай бұқтыру керек. Енді біздің сорпамыздың дәмін, тұзын көру керек. Егер тұзы аз болса, тағы да қоссаңыздар болады. Мінекей достар, біздің көжеміз дайын болды. Дәмі, иісі ерекше, түсі де қып-қызыл болып шығады. Дәл осы рецептпен пісіруларыңызға болады. Сонымен қатар, осы видеоны аяғына дейін көрсеңіздер, каналыма тіркеліп, лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.